қазір қазақстанға ресей аумағынан толассыз тасқын су келіп жатыр соның салдарынан атыраудағы жайық өзенінің деңгейі 557 сантиметрге ал махамбет ауылындағы су көлемі 995 сантиметрге жеткен әрі су ресурстар және ирригация министрлігінің өкілдері жайыққа су әрі қарайда көтерле көтеріле береді деп болжап отыр Сонықтан су қоймаларындағы ақуалға мықтап көңіл бөлу маңыздақ. мәселен қазір батыс қазақстан облысындағы төрт ірі қойма 94 пайызға толған ал ақмола мен солтүстік қазақстандағы 4 алып бүгіндегі су жинау көрсеткіші жүз пайызға жеткен Деседе, де төрт штаттық режимде жұмыс істеп тұр ақтөбе облысындағы екі әрі қоймадағы су мөлшері 95 пайызды құраған қарағанды өңіріндегі ақуалда жақсы емес себебі үш ірі бөгендегі жиналған су деңгейі 99 оннан жеті пайыз болып отыр шығыс қазақстанда да қоймалардағы су көлемі артып келеді сексен әрі облыста әлі су тасқыны жалғасып жатыр қостанай су қоймаларындағы жинау көрсеткіші 92, ал абай облысындағы шүлбі бүгінде 61 бүтін оннан сегіз пайыз